Екібастұзда жас боксшыларды Жасыбай және нөмір үшінші балалар жасөспірімдер спорт мектептерінде дайындайды. Олардың шәкірттері түрлі әлемдік додаларда еліміздің намысын абыроймен қорғап жүр. Илья Очкин, Куан Куатов, Дима Бармен сынды осы спорт мектептерінің мақтаныштары екенін айта кетуіміз керек. Ал олардың ізбасарлары мақсаттарын нық қойып, түрлі жарыстардан жетістікпен оралуда. Жалпы былтырғы жылды қорытындай кетсек, былтыр Турабеков Қанат, Абжаев Файзулла, Төлегенов Махмет деген балалар спорт шеберлігін үміткер деген атақтарын қорғады, орындады нормативтерін. Енді алда тағы көріп жатармыз енді. Биыл тағы өсіп келе жатқан Ашымтаев, Мұхамеджан, Рысбеков, Расул деген, Есмұхан, Рамазан деген балалар бар. Кигізбай, Бақыт деген. Соларын биыл жарысқа шығарып, облыс чемпионатына, зональный чемпионат Қазақстанға, ары қарай енді өтіп атса, чемпионат Қазақстанға қатысады деп ойлаймыз. Жаңа оқу жылымен бірге жаңа жарыстарда күтіп тұр. Соның бірі жақын арада жас боксшыларды кадеттер арасындағы Павлодар қаласында өтетін облыстық біріншілік. Қазір Турайбек Қанат деген оқушымыз бар. Ашымтайып Мұхамеджан деген. Тағы да басқа да оқушылар бар. Кіші жас өспірімдер арасында, жастар арасында Төлегенов Махмет деген бала. Үміт артып отырмыз, сонда балалар бар арасында. Қыздар арасында да жақсы қыздарымыз бар. Оларды да биыл жарысқа шығарып көреміз. Нәтижелерін сол жарыстан кейін белгілі болады енді. Қазіргі уақытта еліміздің мақтаныштары Геннадий Головкин, Қанат Ислам, Жанқош Тұраров, Серік Сәпиев, Данияр Елеусіновтерге еліктеп чемпион боламыз деген балалар осы спорт түріне бет бұруда. Биыл оқу жылында бокс үйірмесіне 100-ге тарта бала қатысып жатыр. Олардың ішінде жас ерекшеліктеріне қарай 10-12 жастағы балаларды бокс үйірмесіне жазамыз. Оның арасында қыз балаларды да жазып жатырмыз. Биыл енді жастар арасында, кадеттер арасында, кіші жасөспірімдер арасында облыс чемпионаты, зональный чемпионат Қазақстан, чемпионат Қазақстанға балалар дайындалып жатыр сол. Сол жарыстардан көрінеміз деп ойлаймыз. Ал біз өз атымыздан жас спортшыларымызға бокстың биік шыңдарын бағындыруға тілек білдіріп, осы қаламыздың бокс мектебінен әлі талай мықтылар шығады деген үміттеміз. Бірақ ол үшін тер төгіп жаттығу қажет.